Сәлем достар, менің есімім Әселхан, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен осындай өте жұмсақ, жылы плед тоқып үйренетін боламыз. Бұл пледтің тоқылуы өте оңай. Сіз мүлдем тоқыма тоқып көрмеген болсаңыз да, бұны тоқи алатын боласыз. Бұның ерекшелігі бізде ешқандай бізге құрал қажет емес. Тек қана қолмен тоқимыз, ілмек, спица пайдаланбайтын боламыз. Біз бүгін сіздермен осындай ромбик тәрізді плед тоқып үйренетін боламыз. Бізге плед тоқу үшін ине жіп, қайшы және де осындай жіп қажет. Менде жіп Aliza Puffy фирмасының жібі. Бұнда бізде 100 грамм жіп, ішінде 10 метр жіп бар. Осындай кез келген жіпті пайдалансаңыздар болады. Ең алдымен жібімізді шешіп аламыз, тарқатып. Достар, мен сіздерге қазір пледті кішкентай көлемде тоқып көрсететін боламын. Ал сіздер өздеріңізге керек шаманы есептеп, бірден үлкен көлемде тоқысаңыздар болады. Ең алдымен біз жібімізді шешіп алғаннан кейін, бізде осылай жіптің басына міндетті түрде шешулі тұру керек. Егер бұлай сіздерде шешулі тұрмаса, осы жердегі жіптен өздеріңіз үзіп, яғни қайшымен қырқып, тарқатып алсаңыздар болады. Мен қазір мынадан осындай петлядан 16 үштік санап алатын боламын. Ал сіздер өздеріңізге керек көлемде санап алсаңыздар болады. Яғни мысалы мен өзім 80-80 сантиметрдегі плед тоқу үшін 48 петля қолдандым. Ал қазір сіздерге 16 петлямен тоқып көрсететін боламын. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Мінекей менде 16 петля болды. Ең алдымен біз пледіміздің төменгі бөлігін тоқып аламыз. Ол үшін осы петляларды солдан оңға қарай, яғни 16 петляға дейін бір-біріне кіргізіп шығатын боламыз. Осылай етіп кіргіземіз. Бұл пледтің тоқылуы өте оңай. Ешқандай да күштің қажеті жоқ. Қолмен отырып, осылай тоқып шығамыз. Мінекей достар, мен 16 петля тоқып шықтым, бір-біріне кіргізіп. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Енді бізде мына петляда өзіне жіп шығып тұр, көріп тұрсыздар, иә? Енді артына қаратқан кезде бізде осындай тесіктер бар. Осы тесіктерден енді біз үстіңгі жіптерден тоқып шығатын боламыз. Біріншісі тоқулы тұр. Енді екіншісіне міне осылай кіргіземіз. Бізде мына беті өрілген бет түсу керек. Осы жерден шатасып кетпеңіздер. Артқы бөлігіне тоқимыз. Осылай оңнан солға қарай тоқып шығатын боламыз. Достар, осы кезде мына жіптеріміздің біздің айналып кетпеу керек, бір келігі мына жерге түсу керек. Яғни мына жіп осылай тұрса, осылай кіргізілу керек, бұлай айналып кірмеу керек. Бізде, яғни жіптер тура кірілетін болса, ол біздің пледіміз әдемі болып шығатын болады. Мінекей достар, мен 16-ына кіргізіп шықтым. Енді осылай тартып туралап аламыз. Міне біздің өрілген беттер бұлай тұрады. Сақтық үшін бір рет санап алсақ та болады.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Мінекей менде барлығы 16 петля болды. Достар, енді біз бірінші қатар тоқимыз. Бірінші қатарда дәл осы біз жасап алған петляларға тоқып шығамыз. Жібімізді осымен жалғастырып кете береміз. Жіпті ешқандай жерден үзудің қажеті жоқ бізге. Бірінші тұрған петляға бір рет тоқып аламыз. Екінші тұрған петля мен үшінші тұрған петляны бір-біріне осылай икс етіп алып, дәл осылай тұрғызып тоқимыз. Яғни бізде мына бірінші тоқылады, екінші осы тоқылады. Тоқылды. Енді 4 рет петляны өзіне тоқып шығамыз. Ешқандай икс жасамаймыз. 2 3 4 рет тоқыдым. Енді тағы да осылай мінекей. Бұл біздің ромбиктің басталатын жерін жасап жатырмыз. Осылай икс етіп аламыз. Бірінші мына бізде тұрған екен, осын бірінші тоқимыз. Екіншісін тоқыдым. Енді тағы да 4 рет петляларды өзіне тоқып шығамыз. Рет тоқылды. Тағы да ромбик жасаймыз. Енді соңғы петляны тоқимыз өзіне. Біз бірінші қатарды тоқып шықтық. Енді біз екінші қатарды тоқимыз. Екінші қатар жібіміз біздің сол бетке қарай тоқылатын болады. Енді біз мына тұрған петлямен, бірінші тұрған петлямен екінші петляны, яғни екінші петлямыз біз сол жаққа қарай ауыстыратын боламыз. Мінекей, осылай тұрғызып тоқимыз. Бірінші мынау тоқылады бізде. Екінші. Келесі кезекте мына келесі петлямен, одан кейін петля, яғни 3 пен 4-ті, үшіншімізді біз сол жаққа, астындағысын оң жаққа қарай құрамыз. Біз ромбиктің суретіне тәріз шығарамыз. Дәл осылай еткізіп тоқимыз. Баста түсініксіз болуы мүмкін, бірақ біздің қазір бір ромбик шығарып алған екен, сіздер сол ромбикке қарап тоқып кете беретін боламыз. Енді екі петляны өзіне тоқып аламыз. Екі петляны ешқандай икс жасамаймыз. Біреу, екіншісін тоқып алдық. Енді келесі петляны сол жаққа қарай. Бізде былай қарай кету керек. Сол жаққа, астындағысын оң жаққа қарай. Икс жасап, келесі келген жіппен тоқи береміз. Енді келесін біріншісін солға, екіншісін оңға қарай икстаймыз. Енді тағы да екі петля тоқып аламыз. Бұны ешқандай икс жасамаймыз. Дәл алтын қатар секілді қайталанады бұл дағда, міне.
Келесі соңғы 2 петляны қыстаймыз. Мынаны солға, мынаны оңға. Бірінші бізде қараңғы осындай кезде, бірінші бізде оң жақта петля, былай қарай. Осыны тоқимыз. Біз осымен екінші қатар тоқыдық. Неге біз сәл ромбиктің уже ұшы шығып жатыр. Енді оңға қарай ауыстырамыз жіпті. Бірінші петлямызды дәл осылай өзіне тоқып аламыз. Тоқылды. Екінші ортадағы 2 петляны өзіне тоқимыз. Келесі петлямызды мінекей бізде былай қарай кету керек. Мына петляны солға, оңға бұрамыз, астындағысын солға. X жасап алдық. Келесіде 2 петляны X жасаймыз. Мынаны үстіне шығару керек. Бұны біз солға, астындағысын оңға X-таймыз. Екі петляны ортадағыны өзіне тоқып аламыз. Енді 2 петляны X жасаймыз. Ана үстіне, астына. Бізде үстіне шығып тұру керек. Енді келесі петляны тоже X-таймыз. Бірінші тұрған петляны оңға, үстіндегісін солға. Петляларыңызды ұзын-ұзын етіп шығарып алыңыздар. Келесі 2 петляны өзіне тоқимыз. Ешқандай X жасамаймыз. Соңғы петляны өзіне тоқимыз. Төртінші қатар тоқимыз енді. Енді біздің ромбиктің бір бұрышы, бұл өзіне тоқылады. Енді келесі ортада 3 петля өзіне тоқылады. Енді біз плеттің, ромбиктің мынандай біріккен жерін тоқитын боламыз. Мен барлық плетте осылай, яғни үстіңгісін оңға, астындағысын солға бұрып, X жасап тоқып шықтым. Егер сіздер бұлай жасап тоқсаңыздар, барлық плетте осылай тоқып шығуларыңыз керек. Ол бір келкі шығу үшін әртүрлі болып қалмау керек бізде. Ортада 4 петляны тоқып аламын өз-өзіне. Енді ромбиктің біріккен жерін жасаймын. Дәл бұлда да алдыңдағыдай біріншісін астына үстіне жіберіп, яғни оңға қарай, оңға қарай кетіп жатыр. Енді қалған петляларды өзіне тоқып шығамыз.
Келесі біз 5-ші қатарды оқимыз. 5-ші қатарда бізде бастапқы 3 петляны өзіне тоқып аламыз. Тоқылдық. Енді біз екеуін 2 ұстап аламыз. Астындағысын оңға, үстіне 2-сін солға. Келесін 2 ұстаймыз. Ортада 2 петля өзіне тоқылады. Келесі 2 ұсталады. Соңғы 3 петляны өзіне тоқып аламыз. Енді 6-ші қатарды тоқимыз. 2 петляны, бастапқы 2 петляны біз 2 жасаймыз. Үстіндегісін солға, астындағысын оңға. Енді 2 петляны 2 жасаймыз. Ортада 2 петляны өзіне тоқып аламыз. Келесі петляларды 2 жасаймыз. Үстіндегісін солға, астындағысын оңға. Достар, сіздерге түсінікті болып қалды деп ойлаймын. Яғни ромбиктерім шығып жатыр, иә. Неке соңғысын тоқимын 6-ші қатардың. Не достар, біз 6-ші қатарды аяқтадық. Қатарды тоқып жатқан кезде артына бір қарап қойыңыздар. Бізде тоқылмаған петля қалып кетпеу керек. Мінекей, енді біз ромбиктеріміздің ұштарын тоқимыз. Яғни менде жаңа оң бетке қарай тоқып шықтым, менде оң бетке қарай кетіп жатыр. Мінекей, осыны тоқып шығамыз. Сіздерге түсінікті болып қалды деп ойлаймын. Яғни бізде ромбиктің шығып келіп жатқан суреттер шығып жатыр. Сол бойынша тоқып кете береміз. Соңғы бір қатарды көрсетейін сіздерге. Бірінші петляны өзіне тоқып аламыз. Екеуін 2 ұстаймыз. Міне бұл біздің ромбиктің ұшы. Оңға қарай 2 ұстадым мен. Ортада 3 петляны өзіне тоқимыз. Келесі мінекей ромбиктің ұшы оңға қарай. Ортада 4 петляны өзіне тоқимын. Соңғысын оңға.
соңғы петляны өзіне тоқып аламыз. Мінекей достар, мен сіздерге бір ромбиктің шығуын көрсеттім. Сіздерге түсінікті болып қалды деп ойлаймын. Енді сіздер өздеріңізге керек көлемде, яғни ұзындығын да енінде ұзын етіп тоқып шыға бересіздер. Дәл осылай, яғни қатар қосасыздар, дәл осылай тоқисыздар. Достар, мен сіздерге жаңа жіпті қалай қосу керектігін көрсетейін. Менде мінекей жіп бітіп қалды. Дәл осы жерден біз жаңа жібімізді міндетті түрде осылай бірінші қатарын шешіп, осылай ұзын етіп алып аламыз. Келген жерден осының бірінші петлясымен тоқып кете береміз. Ешқандай қиындығы жоқ оның. Соңына келген кезде біз менде алдында мына жерге жіп жалғанған. Осы екеуін байлап аламын бір рет. Тағы да бір рет байлаймыз. Шешіліп кетпеу үшін. Астындағы жіптерден бір-екі рет осылай өткізіп алып, осы жерге ине жіппен тігіп қоямыз. Сонда жіпіміз шығып кетпейді. Біз егер осылай қалдырсақ, бұл шығып кетуі мүмкін. Осы жерден қиып аламын. Ине жіппен бір рет тігіп аламын. Болғаннан кейін барлық осылай жіп жалғанған жерлерді ине жіппен бір рет тігіп шығыңыздар. Сонда біздің плетіміздегі жіптер шығып кетпейтін болады. Мен сіздерге енді плеттің соңғы қатарын көрсететін боламын. Яғни бізде алдыңғы қатарда басында осылай басталған, соңында да дәл осылай бітеді. Бізде екі бұрышы бар. Бізде ана бұрышында менде жіптер қалды. Біз бұл бұрыштан емес, осында жіп жоқ, ешқандай қалдық қалмаған бұрышына тоқимыз. Петляларымызды осылай бір-бірінен өткізіп шығамыз. Қатардың соңына дейін дәл осылай тоқып шығатын боламыз. Міне достар, мен соңғы қатарына дейін тоқып шықтым. Осы жерден осы міне қалған ең соңғысында осы жерден қиып аламыз бұны да. Осылай қиып бірнеше жерден кіргізіп, жіптердің астынан кіргізіп, ине жіппен тігіп шығатын боламыз. Міне достар, біздің плетіміз осымен аяқталды. Өте жұмсақ, өте әдемі болып шықты. Достар, егер сіздерге видео ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.